Түркістан облысындағы балабақшалардың бірінде ер адам тәрбиеші болып жұмыс істейді. Көбінде балабақшадағы бала тәрбиесімен қыз келіншектердің айналысатыны белгілі. Ал біздің елімізде ер азаматтың мұндай кәсіпті таңдап бүлдіршіндердің тәрбиесімен айналысуы сирек кездесетін жағдай. Сондықтан тілшіміз Жандос Жұмабек тәрбиеші ағаймен тілдесіп, жұмысымен танысып қайтты. Саламатсыңдар ма балалар? Құралбай Исабектің бұл балабақшада тәрбиеші болып жұмыс істеп жүргеніне биыл 6 жыл. Ол мұнда 2016 жылы жастар тәжірибесімен келген. Содан бері бүлдіршіндермен жұмыс істеп, балалардың жан-жақты дамуына өз үлесін қосып келеді. Алғашында ер адамның балабақшада тәрбиеші болып жүргенін көрген ата-аналар оның жұмысына күмәнмен қарағандарын айтады. Саламатсың ба, дарын? Саламатсың. Жағдайың қалай? Жақсы. Алғашқысында ер кісі тәрбиеші дегенде мен әрине таң қалдым. Үнемі тәрбиешілік қызметте бізде әйел кісілер болады. Сөйтіп кішкене шошындым да, әрі ер кісі қалай жұмыс жасайды екен деп. Бірақ бір жыл осы Құрал Кенжехан ұлында болғанда өте жақсы көрсеткіш көрсетті. Тақпақтар үнемі жаттап алады және де балалармен жұмысты өте жақсы жасайды. Ата-анамен қарым-қатынасы да жақсы. Мен осы Құрал Кенжехан ұлына ризамын. Құралбектің негізгі мамандығы бастауыш сынып мұғалімі, бірақ ол мұғалімдікті емес, тәрбиешілікті таңдады. Себебі елге қызмет ететін мықты азаматты қалыптастыру үшін балабақшадан бастап жан-жақты тәрбие берілу керек екенін айтады. Жас сәби жас шыбық сияқты, қалай есең солай өседі дейді. Бұл Құралбектің ұстанымы, ал оның ойын ата-анасы да әріптестер де қолдайды. Ата-анамның тарапынан әрине әрдайым өзіме деген қолдау болып отырады. Ата-анам түсінеді жан дүниемді. Енді құрдастарыма қызық. Не себепті таңдадыңыз бұл мамандықты? Неге басқа мұғалімдікпен жұмыс жасамадың ба? Мектепке жұмысқа кірмедің ба деген түрлі сұрақтар болады. Жұмысқа келгеннен кейін осы сұрақтың барлығын ұмытып кетеміз. Осы балалар, осы бүлдіршіндердің махаббатын, өзіңе деген жақсылығын, ата-ананың құрмет-қошеметін көргеннен кейін сырттың сөзіне көп алаңдамаймыз. Құралбек тек бүлдіршіндермен ғана тез тіл табысып қоймай, ұжымдағы әріптестеріне де жұғымдылығымен жаққан. Өз ісіне жауапкершілікпен қарайтын азаматты олар да төбесіне көтеріп отыр. Құралбекті олар жақсы маман ғана емес, мықты ұйымдастырушы ретінде де мойындайды. Жақсы адам ғана жақсы ұстаз бола алады дейді. Сол себепті мен Құралды өте жақсы маман иесі ретінде бағалаймын және де Құралды ата-аналары да өте жоғары деңгейде бағалайды. Алла ханымызда ұстаймыз. Бұл кісіден шыққан балалардың да қандай білімді, қандай керемет, ақылды балабақшада үйрету керек жаңағы білімнің бәрімен сусындап шығарып жатыр балапандарды. Құралбекте Кентау қаласында емес, тұтас Түркістан облысы бойынша балабақшада тәрбиеші болып жұмыс істейтін жалғыз ер азамат. Жақында ол тәрбиешілер арасында өткен облыстық байқауда 2-орынды жеңіп алып, өзінің мықты маман екенін тағы да бір рет дәлелдеді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.